ғұсыл алу дегеніміз бұл бүкіл денені таза сумен белгілі кейіпте шарттары мен тіректерін орындаған күйде жуу әр ғұсылдың ішінде жүніптіктен және хайыздан кейін алынатын ғұсыл сияқты міндетті уәжіп болғандары сондай ақ ек, екі айтқа ғұсыл алу сияқты құпталатын сүннет болып табылатындары да бар ғұсыл алудың әдептері келесідей көрер көзден алыс болған күйде оңаша әрі жабық жерде жуыну яғләдән Аллах елшісінің саллаллаху алейхи уасаләм ашық әрі кең жерде изарсыз ғұсыл алып жатқан бір ер адамды көргені әрі содан соң мінберіне көтеріліп аллаһқа мақтау мадақ айтып сосын расында аса ұлы әрі жоғары аллаһ ұялушы әрі жабушы әрі ол ұялушыларды және жабылушыларды жақсы көреді егер сендердің әлде біреуің ғұсыл алатын болса өзін өзгелерден жапсын деп айтқаны жеткізілген ғұсыл алудың әдептеріне сондай ақ суды ысырап етпей қолдану әрі оны қажетсіз төгіп шашпауда жатады өйткені пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам осы қауымда тазалану мен дұға жасауда шектен шығатындар болады деп айтқан әрі ғалымдар тіпті теңіздің бойында ғұсыл алуда суды ысырап етуге тыйым салынғандығына ауызды келіскен ғұсыл алудың әдептеріне сондай ақ алдымен дәрет алудан бастау және оны кәміл түрде алуға яғни суды дененің барлық жеріне және шаштың тамырларына дейін жеткізуге тырысу жатады моминдердің анасы айшаның аллаһ разы болсын былай деп айтқаны жеткізіледі Аллахтың елшісі саллаллаху алейхи уассалям жүніптіктен ғұсыл алатын болса алдымен екі қолын жуатын содан кейін намаз үшін дәрет алатындай етіп дәрет алатын сосын басының терісі тазаланғанына сенімді болғанына дейін саусақтарымен басын тарайтын сосын басына үш рет су құятын содан соң қалған денесін жуатын